Қазіргі уақытта фейк ақпараттар көбейіп кетті. Бұл видеодағы мәліметті дұрыс түсініп меңгеру арқылы сіз шын және өтірік ақпараттың ара жігін ажырата алатын боласыздар. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Сіздер Бека Төлеу YouTube арнасындасыздар. Ендеше уақыт жоғалтпайық, бастайық. Заманауи адамға ақпарат жан-жақтан келіп жатыр. Егер сіз бәріне сене берсеңіз, ақыр соңында адасып қалуыңыз мүмкін. Жаңалықтың өзі ғана емес, оның дерек көзі де маңызды. Қарапайым әрекеттер арқылы ақпараттың дәлдігін қалай тексеруге болатынын бірге талдап өтейік. Ақпарат көздерінің түрлерін атап өтейік. Біріншіден, жаңалықты кім немесе не тудырғанын анықтау керек. Сіздің шынайы өміріңіз, яғни сіз өз көзіңізбен көрген немесе құлағыңызбен естіген ақпаратқа сену абзал. Құжаттарға сенуге болады. Егер олар жалған болса да, олармен дауласу өте қиын болуы мүмкін. Ресми бұқаралық ақпарат құралдары. Бұған мемлекеттік телеарналар, түрлі баспалар мен сайттар жатады. Келесі, шығу деректері көрсетілген басылымдар. Бұл жерде кітаптар, мақалалар, оқулықтар және оқу құралдарындағы ақпараттар туралы айтылып тұр. Келесі, ол әрине адам. Сіздің туысыңыз, досыңыз, танысыңыз немесе медиа тұлға, яғни блогер, ютубер деген сияқты осы адамдардан ақпаратты тікелей өзінен естісеңіз, ақпараттың шынайылығын арттыруға болады. Яғни сіз бұл ақпаратты тікелей осы адамның аузынан естісеңіз, ол өте маңызды болып табылады. Ол бүй деп айтты, анау сүй деп айтты деген сыбыс ақпарат тексерілмеген ақпарат болып табылады. Келесі, ол әрине жаңалықтар порталдары, яғни тақырыптық сайттар, YouTube арналар жатады осыған. Және барлығымыз күнделікті қолданылатын әлеуметтік желі де ақпарат көзінің түрі болып табылады. Бұған мессенджерлердегі арналар, чаттар, мақалалар мен видеолар астындағы пікірлер, яғни комментарийлер жатады. Құрметті көрермен, видео ортасында сіздердің сәл ғана уақыттарыңызды алайын. Келіп жеткен Наурыз мерекесі барлықтарыңызға құтты болсын, ақ мол болсын, ұлысы оң болсын, қайда барсақ жол болсын. Әрбір осы видеоны көріп отырған адамға үйіне шаттық, береке, бақыт, денсаулық, тек барлық жақсылықты тілеймін. Өтірік тіпті өте беделді дерек көзден туындауы мүмкін екенін түсіну маңызды. Сондықтан сіз өзіңізге ғана сене аласыз. Сонымен қатар, егер біз белгілі бір оқиғаларды сипаттау туралы айтатын болсақ, оларды бағалау әрқашан субъективті болады. Бірақ ешкімге сенбей өмір сүру өте қиын. Көбінесе адам өтірік пен қауесетке шомылуды жөн көреді. Өйткені бұл оңай әрі қызықты. Шын мәнінде сары басылымдардың қызметі осыған кеп тіреледі. Ақпарат көздерінің жіктелуі. Олар шынайы емес, құзыретті және құзыретті емес болып бөлінеді. Құзыретті және шынайы ақпаратқа сену айдан анық. Сенуіміз айдан анық. Бірақ айта кететін жайт, бұқаралық ақпарат көздерінен берілетін ақпарат оларға ыңғайлы позициядан беріліп жатқанын түсінуі маңызды. Бір қызықты дерек айтып өтейін. Студенттер көбінесе өздерінің рефераттарын, дипломдық жұмыс, курстық жұмыс деген сияқты құжаттарында ақпарат іздегенде Википедияны пайдаланады. Ал Википедияның өзі сенімді, құзыретті ақпарат көзі емес. Бірақ оның ережелерінде жариялаушы авторларға ақпаратты беделді дерек көздерден алынғаны туралы және сол дерек көздермен ақпаратты салыстыруды талап ететін ереже бар. Дерек көздердің сенімділік белгілері, яғни ол берген ақпарат 100%-ға дұрыс және дәл. Дерек көздердің мынандай ерекшеліктеріне назар аударыңыз. Бірінші, ол бедел, яғни репутация. Егер бұл басылым бұрыннан бар болса, адамдар тарапынан шағымы болмаса, сары басылымға өтуге үлгермеген болса, шындықты жариялауы әбден мүмкін. Екінші белгісі, ол әрине тәуелсіздік. Ангажирование сияқты ұғым ақпарат көзінің белгілі бір мәселеге қатысуын және нәтижесінде пікірдің тәуелділігін көрсетеді. Сол себепті дерек көз неғұрлым тәуелсіз болса, оның
сенімділігі соғұрлым жоғары болады. Үшінші ол әрине жарияланымдар мен баспалар. Жарияланымдар тек беделді дереккөздер негізінде құрастырылу керек. Ондағы ақпарат негізгі ақпарат ретінде берілу керек. Егер бұл басқа дереккөзден алынған немесе біреудің аузынан естілген ақпаратты жариялайтын жаңалық порталы болса, оған сілтеме жасап, авторды атауға міндетті. Егер біз ғылыми фактілер туралы айтатын болсақ, онда тиісті ғылыми жұмысты немесе құжатты көрсетуді ұмытпаңыз. Сіз тек фактілерге сене аласыз. Егер жаңалық журналистің сезімдері мен эмоцияларымен қамтамасыз етілсе, яғни жаңалықты көрген кезде тілшінің айтқан сөзінде эмоция көп болса, ондай ақпаратқа сенуге болмайды. Бұл айтылған ақпаратты біз ресми ақпарат емес, бұл мәтінді біз шығармашылық стильдегі ақпаратқа жатқызуға болады. Енді мен сіздерге ақпараттың дұрыстығын тексеру алгоритмін ұсынбақшымын. Бірінші, ақпараттың сіз үшін маңыздылығын анықтаңыз. Егер сіз шеше алмайтын мәселе туралы айтатын болсаңыз, және ол сіздің қызығушылық аймағыңызға кірмесе, не, қайда және неге екенін анықтауға уақыт жұмсаудың мүлдем қажеті жоқ. Екінші, дереккөздерді анықтаңыз. Егер бұл сіздің үнемі өмірге налый беретін және керісінше барлығын асыра сілтеп айта беретін танысыңыз болса, онда ол айтқан ақпаратты мүлде тыңдамай-ақ қойыңыз. Егер ақпарат беделді дереккөздерден келсе, оған мұқият назар салған жөн. Үшінші, ақпараттың объективтілігін бағалаңыз. Егер мәтінде эмоциялар көп болса, бұл шындықты едәуір төмендететін белгі болып табылады. Субъективизмнің белгісі ол. Егер белгілі бір көзқарас білдірілсе, айтылса, баға берген адам туралы көбірек ақпарат жинаңыз. Оның пікірін қаншалықты сауатты деп санауға болатынын анықтаңыз. Төртінші, жариялаушының пайдакүнемдік мақсаттарын анықтаңыз. Яғни, олардың бар жоғын анықтау үшін басылым неге ақпарат жариялады, бұл хабарлама жарнама болып табыла ма, табылмай ма? Егер ол жарнама болса, оны тікелей жариялау керек. Жасырын жарнама болса, ол адамға қауіпті. Өйткені тапсырыс беруші оқиғаның немесе белгілі бір жағдайдың маңыздылығын әдейі асырып жібереді. Осылайша жалпы дүрбелең пайда болады. Нәтижесінде дүрбелең адамның қазіргі жағдайда қажет деп мәлімдеген өнімді сатып алуға деген ықыласын тудырады. Былайша айтқанда, спонтанная эмоциональная покупка. Жарнаманың бізге әсері осылай болып табылады. Енді келесі, ақпаратты 2-3 рет қайта тексеріңіз. Белгілі бір ақпаратты басқа бір сенімді көздерден тексеріңіз. Егерде кем дегенде 3 басылымнан бірдей ақпарат айтылса, бірдей ақпарат табылса, онда ол ақпаратқа сенуге болады. Сонымен достар, бұл видео өз мәресіне жетті. Оны аяғына дейін көргендеріңізге рахмет. Алтын уақыттарыңызды бөлгендеріңізге рахмет. Егер бұл видео ұнаса, лайк басып, астыға комментарийға видео тақырып бойынша өзіңіздің пікіріңізді, ойыңызды жазып кетіңіз. Бұл видеоны поделиться кнопкасы арқылы барлық WhatsApp группаларға, Instagram парақшаларға таратыңыз. Сол арқылы сіз менің YouTube каналымның дамуына бірден бір себепкер боласыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.